Енді облыс орталығы тұрғындарына қоқыс үшін артығырақ төлеуге тура келеді. Петропавлда тұрмыстық қатты қалдық шығару тарифі өзгерді. Бұл туралы мәселе қалалық қоғамдық кеңес отырысында қаралып, тиісті шешім шығарылды. Толығырақ келесі бейне материалда. Алдымен жиында қалалық бюджет жайы қаузалды. Алдын ала әзірленген жоспарға сүйенсек, 2022 жылы қазынаға 17 миллиард теңге салық түседі. Ал салықтық емес кірістердің көлемі 63 миллион теңгені құрамақ. По соцналогу вопрос. Значит, с учетом того, что минимальная... Әлеуметтік салық бойынша сұрағым бар. Ең төменгі еңбекақы өскенін ескерсек, бұл әлеуметтік салық есептеулеріне қалай әсер етті? Положительный... цифры 8,5 миллиардов. Салықтар көбейді. Болжам бойынша шамамен 8 миллиард теңге өсті. Бұл деректі басқарма берді. Келесі мәселе тарифке қатысты. Қоқыс шығарумен айналысатын жергілікті кәсіпорындар тұрмыстық қатты қалдықты жинау және тасымалда бойынша бекітілген бағаны өсіруді бірнеше рет сұрапты. Бұл өтінішті арнайы комиссия бақылауға алып, зерттеу жүргізген. Нәтижесінде төленіп келген сома шығындарды жаппайтыны жайлы шешім шығарған. Совместно с соответствующим предприятием было принято решение вынести на рассмотрение следующий тариф. Тариф қоқыс шығарумен айналысатын кәсіпорындардың өкілдерімен бірге қаралып, шешім шығарылды. Енді көп қабатты тұрғын үйлерде тұратын адамдар 350 теңгеден, жеке сектордағылар 380 теңгеден төлемек. Ал заңды тұлғалар бір текше метр үшін 2900 теңге төлейді. Цены, особенно на горючие смазочные материалы, неимоверно выросли по сравнению с прошлым периодом, с прошлым годом. Жанар жағармай бағасы әжептәуір өсті. Өткен кезеңмен салыстырғанда шығындардың бәрі артты. Ондағы еңбекақы да мардымсыз. Тарифті қабылдау керек. Әйтпесе қала қоқысқа толып кетеді. Қабылданған тариф қоқыс шығаратын кәсіпорындарға өз жұмыстарын уақытылы және сапалы атқаруға мүмкіндік бермек. Байболат Бектемірұлы, муниципалдық телеарна.